Мынау суретке көп өзгерістер енгіздім. Мынаның ашық жерлерінің бәрін жауып, өрнектерді көбейттім. Сөйтіп енді осыны, бұл өте ұзақ тоқылады. Міне, қазір басын тоқып бітірдім. Басын бітейін деп қалды. 2 күн болды ғой осыны тоқып жатқаным өзі. Тура краскамен бояп жатқан сияқты. Сондай бір әдемі шығып жатыр енді. Енді қалған денесінің бәрін осылай тоқи береміз. Мына қазір жібім бітейін деп қалды. Міне, мынандай әдіспен тоқып жатырмын енді. Өйткені мынау пяльцыға тартып алған, мынау холстқа, рамаға тартып алған, пяльцы ретінде, кергіш ретінде тартып алғанымыз өте үлкен. Сондықтан да бетінен алған қиындау болады екен. Сонымен астына өткізіп, астынан үстіне өткізіп, осылай кестелеп отырмын. Бір жағынан осылай кестелеген, міне, астынан үстінен астына өткіземін, астынан үстіне өткіземін осылай. Сонда осы тартылмай, жақсы кестеленеді екен. Міне, осылай.